Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Әсел, бүгін сіздермен өте керемет, өте дәмді болып шығатын ажурный блинчики дайындайтын боламыз. Бұл рецепттің құпиясы да осында, яғни ешқандай разрыхитель, пищевая сода болмаса газдалған газированный суда қоспайтын боламыз. Өте қарапайым ғана заттармен шығады. Бір жасағынан шығатын керемет блинчик болғалы тұр. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды да ұмытпаңыздар. Менің каналымда бұдан да басқа торттардың, салаттардың, тамақтардың өте керемет жеңіл дайындалатын рецепттері бар. Яғни бұл дегеніміз тегін мастер-класстарды да көре аласыздар. Сол үшін менің каналыма тіркеліп алыңыздар. Блинчикті дайындау үшін бізге 4 жұмыртқа, негізі менде мына жерде двойной порция. Сол үшін 4 жұмыртқадан жасап жатырмын. Негізі 2 ғана жұмыртқадан жасасаңыздар 10-12 штуктай шығады. Одан кейін қант саламыз қасықпен. 1, 2. Қатты тәтті болсын десеңіздер, енді көбірек салсаңыздар да болады. Маған қатты тәтті болған керек жоқ, мен сол үшін аздау қылып саламын. Одан кейін араластырамыз. Венчик ештеңенің керегі жоқ, осындай. Миксердің керегі жоқ деген ғой, осындай венчикпен араластыра берсеңіздер болады. Бұл блинчикте еще разрыхитель болмаса жаңағы пищевая сода ондай қосылмайды. Сондай сақ әдемі болып шығады. Кішкене ғана араластырдым, мен осылайынан. Жетеді осы араласқан. Енді осының үстіне сұйық май құямын. Сұйық майды көп емес, аздап құя салсаңыздар болады. 1-4 ас қасық шығар жобамен. Мен көз жобамен осылай құя салам. Бұны да кішкене араластырып жібереміз. Содан кейін үстіне мына жерде менде 500 грамм сүт, егер сіздер тең жартысын жасайтын болсаңыздар 250 грамм ғана сүт құясыздар. Бәрі жылы болу керек. Міне кішкене араласты. Енді осының үстіне қазір су құямыз. Осы массаның үстіне біз қайнап тұрған осындай кипятокты құйып жібереміз. Бұл блинчиктің козыры да осында. Қайнап тұрған суды құя қоясыздар. Керемет әдемі болып шығады. Енді осыған ұн саламыз қазір. Мен енді бұны весыға қойып алдым. Осының үстіне сразу 480-500 граммдай ұн саламыз. Ұнның тығыздығына қарай көресіздер. Мен бәрін бірден сразу сала салам. Ешқандай да електен өткізбеймін. Енді осына ең маңызды этабы осы жақсылап араластырамыз. Ешқандай комочек, ешқандай жаңағы түйіршіктері қалмауы керек. Асықпай араластырасыздар. Өзі араласып бір келкі әдемі болып шығады. Жоқ, мен миксер қолданам десеңіздер де болады негізінде. Мен просто миксерсіз осылай тез жасай қоям. Тоқтатпай бір 10 минуттай араластырдым. Осылай араластырсаңыздар бір келкі әдемі масса шығады. Міне. Енді табамыз дайындаймыз. Табамыз қыздырып
Содан кейін пісіруді бастаймыз. Табамызды қыздырып алдық. Осының үстіне осылай жұқалап құйып аламыз. Менде асты жабыспайтын таба, сол үшін мен табаны ешқандай да майлаған жоқпын. Арнайы блинчикке арналған. Негізі қымбат тұрмайды бұндай табалар. 2-3 мың жобасы тұрады. Алып алсаңыздар болады, зато қиналмайтын боласыздар блинчик жабысты деп. Өте керемет блинчик шығады. Жып-жұқа, прям жып-жұмсақ еще. Осылайынан жан-жағына толық жеткізіп құйып шығасыздар. Көп ұстамайсыздар, өзі мына жағы кішкене сарғая бастайды. Сол кезден бастап уже ала бересіздер. Ал достар, біздің осымен ажурный блинчиктарымыз дайын. Прям керемет, аппетитный болып тұр, е. Жасалу жолы да өте жеңіл, өздеріңіз де көрген шығарсыздар. Жұп-жұқа әдемі блинчиктар шығады. Бұның қыр-сыры осы рецепттің өзінде, және де арнайы 2-3 мың теңгелеріңізді қиып, блинчикқа бір таб арнап қойсаңыздар, еш қиналмай үйде өздеріңіз завтракқа болсын, қонақ келгенде болсын, балаларға болсын пісіріп беріп қуантып отырасыздар. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Мені қолдай отырып, астына кез келген комментарий қалдырсаңыздар да қуанып қаламын. Достарыңызбен, таныстарыңызбен менің каналым туралы бөлісе жүріңіздер.